Е, кетіп бара жатсыз. Арақ, темекі бар ма? Ана, темекі ма? Ана, ішесің ба? Темекі бар ма, темекі? Е, сен қуасың ба? Е, жоқ, мен темекі. Е, мен дейтін сен сияқты темекі шекпеймін. Қалай сен темекі шекпейсің, е? Е, сен қалай темекі шекпейсің? Е, қалай жоқ? Ой, мә саған. Ой, сен тупойсың ба? Е, давай, сенен дым шықпайды екен, мен өзім іше берейін. Е, мынау болмайды, мен качалкаға бару керекпін. Е, мен, ала, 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 ала. Е, мен дейтін качалкаға барамын, мені тіркеп қойыңдаршы. Е, тіркемесеңдер, малдарың шығарамын, давай тіркеп қойыңдар. Ух ты, ема, тіркеймін дейді, кетші телефонне. Кеттім мен, болды качалка. Най, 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 най. Е, осы ма качалка? Ішінде ешкім жоқ па, не? Ой, ешкім жоқ болса, өзім качалка качать жіберейін. Ох, ух ты, бұл дейтін ауыр екен. Уа! Ша! Достар, короче, бұл видео артымда інілерім отыр, сондықтан кешіріңдер, жаман дауыс шығып жатса. Ох ты, бух ты, китайский рок ты. Э, э.